Сәлем, достар, менің анама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен огурцыды қысқа қалай сақтау керек екендігін көрсететін боламын. Банкілеріңіз мен сияқты жапсаңыздар атылмайды. Ең алдымен огурцыларымызды жақсылап 2-3 қайтара жуып алып, ыдысымызға салып, 2-3 сағатқа қалдырып қоямыз. Және банкілерімізді стерилизаттан өткіземіз. Хренімізді, укроп, қызыл бұрыш және чесногымызды, қара бұрышымызды саламыз, огурцыларымызды жақсылап орналастырып шығатын боламыз. Және өзіңіздің қалауыңыз бойынша осылай болгарский, капуста, сәбіз және помидор салсаңыздар болады. Осылай біздің банкаларымыз әдемі болып шығып тұр. Енді үстінен қайнап тұрған ыстық суымызды құятын боламыз. Ыстық суымызды құйып, бетін жауып 15 минутқа қалдырамыз. Бізде 15 минут өтті. Енді банкымыздегі суымызды төгетін боламыз. Екінші рет тағы да қайнап тұрған ыстық суымызды құямыз. Тағы да 15 минутқа қалдырамыз. Бізде 15 минут өтті, 15 минуттан соң суымызды қайта төгіп тастайтын боламыз. Бір ас қасық уксусымызды құятын боламыз. Бұл мендегі банкілер 3 литрлік. Және де 3 ас қасық тұзымызды салатын боламыз. Үстінен қайнап тұрған ыстық суымызды құятын боламыз. Одан соң крышкамызды қойып, закрывашкамен бекте берсек болады. Закрывашканың көмегімен жақсылап бекітіп шығамыз. Бетін жылы етіп, 2-3 күнге орап қалдырамыз. Менде 2 күн өтті, қараңыздар достар. Банкілеріміз әп-әдемі болып тұр, ешқайсысы атылмаған. Сіздер де осы менің әдісім бойынша жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын. Және де менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар.